телеарнасын қосып, таңғы студия бағдарламасын көріп отырған барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, достар, қымбатты көрермен. Мінекей біз сіздерді көргенімізге өте қуаныштымыз. Бүгінгі күндеріңіз позитивке толы болсын. Перизат, екеуміздің де көріспегенімізге біраз уақыт өтіпті. Халың қалай, карантин қалай? Айтпа, бағдарламаның жаңағы демалысқа кеткеніне 3 аптадай болып қапты. Шыны керек, жұмысты сағындым. Карантинде отырып, оның пайдасын да сезініп жатырмын. Асханадан шықпаймын, кешке дейін тамақ әзірлеймін. Мен өзім тамақ әзірлеуді білмейтінмін. Қазір түрлі-түрлі тамақтарды ғаламтордан қарап үйреніп жатырмын. Балаларыма сабақ оқытып жатырмын. Қазір онлайн сабақ өтіп жатыр, өзің білесің. Түске дейін сабақ оқимын, түстен кейін тамақ жасаймын, жаттығу жасаймын, кино көремін, кітап оқимын. Шыны керек, маған үйде отырсам да уақыт аз жетпейді. Ең басты карантин өте тиімді өтіп жатыр дейсің ғой. Иә, өзің қалай өткізіп жатырсың? Менде де барлығы жақсы, бірақ енді сәл кішкене салмақ қосқанымыз болмаса үйде отырып. Жалпы осы біз көріспегеніміз, телекөрерменмен де көріспегеніміз көп болды. Енді сені, мені, телекөрермендерді қауыштырып отырған заманауи технологиялар аман болсын деген келеді. Қымбат көрермен, бүгін күн сейсенбі 14-ші сәуір. Иә, 14-ші сәуір. 14 саны нені жасырады? Қандай құпиясы бар? Ендеше, Бауыржан, қазір барша көрермен болып, екеумізде сандар сырына кезек берейік. Сандар сыры 14 санының қандай құпиясы бар екенін бізге айтып береді. Иә, бірге тамашалайық, бізден алыстамаңыздар, содан кейін міндетті түрде сіздермен қайта қауышамыз. Бүгін 14-ті. 14-ті санының сипаттамасы құрамындағы бір саны мен 4 санының қасиеттерінен құралған. Бір санның қасиеті лидерлік, алға көшбасшылық, жаңалыққа ұмтылатын, жаңалықты ендіре білетін, үйреншікті жолдардан ауытқып жаңа жолдар іздеуге талпынатын қасиет болса, 4 санның қасиеті керісінше тұрақты, төзімді, сабырлы, сенімді, үйреншікті әдеттен ауытқымайтын, қауіпке басын тікпейтін қасиеттерге бай. Алайда бұл екі сан біріне бірі басымшылық көрсетпейді, және керісінше әсерінде бермейді. Өйткені бұл екі санның қосындысы 5 деген санды беріп тұр. 5 саны нағыз прогрессивті ойлауға талпынатын қасиетті сан. 14 күні толған әрбір адам өз бойында дипломатиялық сезімін дамытсын. Қазір әлемдегі бар адамзат күту сәтіндеміз. Біз нені күтеміз? Біз ертеңгі күніміздің бүгінгі күнімізге қарағанда жақсаратынын күтеміз. Сондықтан генді кілті бізге үміт береді. Күту сәтіміз аяқталуға жақын. Ескілікпен қоштасуға қорықпаңыз. Жаңалыққа бойыңызды үйретіңіз. Өзгеруден үрейленбеңіз. Ұмыт қалған проектілер өз жемісін береді. Әйел адамдарға ұрпақ көбейту мүмкіншілігі көп деп туады. Сіздің өміріңізде, өміріңізге үлкен өзгеріс әкелетін адам пайда болады. Сол адамның ықпалымен сіздің өміріңіз позитивті жағдайға, жақсы жағдайға өзгереді. Бұл күн бір-біріңізге сыйлық сыйлауға өте ыңғайлы күн. Сыйлық сыйлаңыз. Бұл күнде карантиндік жағдайда отырып, біз өзімізді өзімізге күтім жасайтын өте сәтті күн. Шашыңызға күтім жасаңыз, бояңыз, маска жағыңыз, қолыңызды күтіңіз, бетіңізді күтіңіз. Дұрыс тамақтануды қолға алыңыз. Және онлайн арқылы түрлі курстарға жазылыңыз. Өзіңізді дамытыңыз. Және онлайн шахмат ойнаңыз. 14 күннің түсі бұл көк, аспан түстес түс, теңіз түсі және бируза түсі. Бұл жасыл түс пен көк түстің қосылған түрі. 14 санның
сәттілік тастары бұл Сахина Алмас тұсымен 14-не толған балаларды өнерге берген абзал. Өнердің кез келген түрі оларға лайықты. Ересек адамдар тек қана қолдау көрсетуін қалаймыз. Құрметті көрермен, өдеткенде мінекей сіздермен қайтадан қауышып отырмыз. Өте қуаныштым, Перизат, сен мен сағынып қалдым. Жалпы бүгінгі таңын қалай басталды, Перизат, соны айтшы маған. Мен де сені көргеніме қуанып отырмын. Бүгінгі таң енді сейсенбі, әдеттегідей онлайн сабақ бар, сондықтан да балаларды ерте тұрғызып, таңғастарын беріп, дайындап қойдым да, өздерің көре беріңдер онлайн сабақтарды. Өзім мінекей сенімен мен жұмысқа кеттім, мен жұмысқа кеттім деп өзімнің бөлмеме кеттім мына жақта. Менің мынау демалатын бөлмем ғой. Кітап оқитын сол жерге кетіп қалдым. Ал бәрекелді. Жалпы мынау осы карантин кезінде қазір көптеген әзілдер туып жатыр ғой. Соның бірі салонға жиі баратын қыздар көңілсіз жүреді деген тағы да бір әзіл пайда болыпты. Бірақ саған қарасам, сенің үйде отырып құлпырғаныңды көріп отырмын. Өйткен саған ешқандай да салонның қажеті жоқ, сұлулық салонның, және ешқандай косметиканың да қажеті жоқ сияқты. Үйде отырып құлпырып отырсың, Перизат. Ой, рахмет, рахмет, бауыржан. Енді тікелей эфирге шығатын болған кейін өзім бояуды да сағынып кеттім. Кішкене-кішкене боянып алдым, өзім бәрі білетін бояуымды. Сосын шынымен де қыздарға қиын, енді жаңа тырнақтары сынып жатыр, кейбіреуінің кірпігі жоқ дегендей, бірақ табиғи сұлулыққа не жетсін. Енді мен бірақ үйде жүріп бетке арналған жаттығуларды жасап жүрмін. Байқаған шығарсың, кішкене бетім тартылып андай бір балғындық берілген сияқты жаттығу жасап жүрмін. Мен айтып отырмын ғой сен құлпырып жүрсің, үйде отырып одан ары құлпырып кеттің. Бірақ құпия болмаса, Перизат, қандай жаттығулар ол? Енді оны менен гөрі мамандардың өздері айтқаны дұрысырақ деп ойлаймын. Сондықтан да қазір бейне материалға кезек берейік. Сол жерде қандай жаттығу бетке жасау керек, сол туралы айтып кетеді. Сен де біліп ал, жасайсың. Иә, дұрыс айтасың, құрметті апалар, аналар, сіңлілер, қыздар қауымы, әйелдер қауымы, келесі бейне материал сіздерге арналады. Бірге тамашалайық. Қарттықты тоқтатып, сұлу әрі жас көріну үшін бүгінгі таңда бетке арналған түрлі әдіс тәсілдер бар. Солардың бірі Face Fitness. Фитнестің мұндай түрі Европа мен Америка елдерінде кеңінен танымал, ал біздің елімізде соңғы жылдары етек жайып келеді. Егер біздің бетімізде 57 бұлшықет болатын болса, оның 30-ы күнделікті тынымсыз жұмыс істеуі керек. Бұл туралы кеңінен бізге Face Fitness тренері Гүлайна Байтерекова айтып береді. Face Fitness дегеніміз бұл жалпы біз қаншалықты денемізбен айналысамыз, денемізге қандай жаттығулар жасаймыз, сол секілді бетке де жаттығулар жасауымыз қажет. Жалпы біздің Face Fitness-та бірнеше әдіс түрлері бар. Бұл гимнастикадан басқа массаж түрлері. Яғни біз мындай скребок, гуаша дейді, мындай қалақша, осымен массаж жасаймыз. Вакуумный банкалар, яғни қан айналымды жақсартады. Бізде мынандай, яғни шараптан алынған пробка, бұл да бізге қажетті гаджеттің бірі. Құрметті телекөрермендер, яғни қолдарыңызды жуып, қазір біз маңдайымызға жаттығу жасаймыз. Бұған біз, яғни қолдарымызды аламыз, ең басты қолдарымыз таза болу керек. Маңдайымызға қоямыз. Енді қолдарымызды кезектен кезек жоғары қарай маңдайымызды сипалап өтеміз. Бет сүйегін жоғары қарай көтеретін арнайы жаттығуны жасауымыз қажет. Алақанымыздың жұмсақ жерімен, яғни сол бет сүйегіміздің астына қарай қоямыз. Бет сүйегін, яғни ұстаймыз, кейіннен жоғары қарай көтереміз. Асықпай. Бұл жаттығыны, яғни күніне 5-6 рет жасап тұрсаңыздар болады. Қабақ уақыт өте келе, я олда кішкене ауырлап, төмен қарай түседі. Бұның алдын алу үшін, яғни келесі жаттығуын жасасаңыз болады. Mm-hmm.
Ал келесі жаттығымыз бұл яғни бет пішін қалыпқа келтіру және екінші ектен арылуға арналған жаттығудың бірі. Келесі жаттығымыз бұл яғни шараптың тығыны арқылы жасалатын жаттығудың бірі. Бұл жаттығы арқылы яғни еріміздің көлемін ұлғайтамыз. Гуашаның қытайша аударғанда гуа яғни жаман энергетика, ша дегеніміз яғни оларды арылту. Яғни жаман энергетиканы немесе тұрып қалған қандарды жылжытып организмнен шығарамыз. Жаттығудың еш қиындығы жоқ, тек қана ерінбей уақытылы жасап тұру қажет. Келбетіңіздің қашанда жарқын әрі жас болуы өз қолыңызда екенін ұмытпаңыз. 14 сәуір тарихта қызықты оқиғаларға толы. Мысалы, бүгін Батыс Бенгалия мен Үндістанда жаңа жыл мерекесі аталып өтеді. Ұлттық мәртебеге ие бұл мейрамда Бенгал жұрты ұйқысынан ерте оянып, әйелдер ақ және қызыл түсті сари, ерлер духоти киеді. Осылайша салтанатты рәсімге қатысып, жақындармен кездеседі, бір-біріне су шашады. Елдегі дәстүр бойынша адамға неғұрлым көп су шашылса, соғұрлым бақытты болады деп сенген. Ал Грузияда 14 сәуір ана тілі күні. Тарих беттеріне үңілсек, осыдан 42 жыл бұрын грузин тілі жойылудың алдында болған. Сол сәтте бұл шешімге қарсы шеру ұйымдастырылды. Осылайша грузин халқы ана тілінің мәртебесін сақтап қалған екен. Тарихта қалған тағы бір ерекше оқиға 1894 жылы 14 сәуірде Эдисон кинопроекторы көпшілікке таныстырылды. Бұл құрылғы кино әлеміне төңкеріс әкелді. Себебі кинескоп арқылы қимылдайтын картиналарды көруге болатын. Осы өнертабыс кейін ағайынды люмерлердің синематографты ойлап табуына жол ашты. Сондай-ақ 1983 жылы Ұлыбританияда алғашқы радиотелефон сатылымға қойылды. Алғашқы радиотелефон 25 шаршы метрден дыбысты естуге мүмкіндік берді. Еліміздегі айтулы оқиғаларға келсек, 1993 жылы жаппай саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау туралы заң қабылданды. Осыдан 15 жыл бұрын Қазақстан студенттерінің альянсы құрылды, ал 2001 жылы Алматы облысының әкімдігі Талдықорғанға көшірілді. Құрметті көрермен, бұл карантиндегі таңғы студио бағдарламасы. Біз сіздердің көңілдеріңізді көтеру үшін қашықтан жұмыс істеуге кірісіп кеттік. Біздің тілшілеріміз де, өзіміз де бүкіл ережені қабылдап, мойынсұнып, сол ережені жасап отырмыз. Үйден шықпаймыз, қолымызды жиі-жиі жуып тұрамыз. Тілшілеріміз де үйден бейнематериал дайындап отқан жайы бар.
Я дұрыс айтасың, Перизат. Енді осы карантин кезінде ережені бұзбай барлығымызда үйде отырғанымыз абзал. Бірақ дегенмен қазіргі таңда осы әлеуметтік көмекке мұқтаж адамдар тәртіпті бұзып, карантин тәртібін бұзып, көшеге шығып жатыр. Олар өздерінің және жақындарының денсаулығына қауіп төндіріп жатыр өздері. Иә, енді оны барлық жақтан айтып та жатыр, сондықтан да көшеге шықпаңыздар. Ең қымбат нәрсе ол денсаулық. Сонымен қатар осы әлеуметтік көмекті алуға жаңағы жалған ақпараттар таратып жүрген адамдар да табылып жатыр. Иә, дұрыс айтасың. Негізі әлеуметтік көмекке қазіргі таңда көптеген адам мұқтаж, бірақ ең бастысы ол әрине денсаулық. Сол үшін денсаулығымызды сақтайық, үйде отырайық. Ал осы әлеуметтік көмекке қалай қол жеткізуге болады, сол тілшіміз Мадина Лашбай керемет сюжет бейнематериал дайындаған екен. Соны қазір бірге көрсек. Сонымен қатар басқа елдерде де әлеуметтік көмек қалай беріледі, қанша мөлшерде, сол жайында да бір керемет пайдалы материал дайындаған екен. Бірге тамашалайық, кеттік. Коронавирус денсаулыққа ғана емес, қалтаға да ауыр тиіп отыр. Жұмыс орындарының 80%-ға жуығы елдегі жағдайға сәйкес жұмысын тоқтатып, 100 мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Осыған орай президент қаулысымен халыққа 42.500 теңге көлемінде әлеуметтік қаржылай көмек беріледі. Көмекті ресми және бейресми жұмысынан айырылған адамдар алады. Сонымен қатар бұл тізімге ірі және кіші бизнес ұйымдарының жалдамалы қызметкерлері де кіреді. Ал қашықтан жұмыс істейтін адамдардың еңбек ақысы өтілетіндіктен әлеуметтік төлем алуына рұқсат жоқ. Бейресми жұмыс істегендерге қойылар бір шарт бар. Өтініш білдіруге дейін тым болмаса бір рет бірыңғай жиынтық төлем жасау керек. Алматы тұрғыны Дәурен Мұхамеджанов кіші бизнес ұйымында жұмыс істейді. 27 жастағы жігіт қалада карантин жарияланғалы ақысы өтелмейтін еңбек демалысына шығуға мәжбүр болды. Үкімет тарапынан берілетін қаржылай көмек жөнінде ести сала Дәурен бірден өтініш білдіргісі келген, бірақ ол жұмысқа ресми түрде тіркелмегендіктен алдымен 2600 теңге бірыңғай жинақтық төлем жасадым дейді. Содан соң ғана 42.500 теңге алуға өтініш білдіріп, күні кеше аталмыш көмекті алды. Есім Дәурен болып, 42.500-ді қалай алғанымды айтып өтейін. Мен еңбек.кз сайтына кіріп, сол жерде отправить заявку таңдадым. Ары қарай аты жөнімді, телефон номерім, ин және банктегі счет бәрін толтырып жібердім. 3 күн қарастырады деді. Бірақ елдің бәрі көп күтесің түспейді не дегеннен кейін, ондайға 3 күн деген ол жерде сенім артпадым. Бірақ бүгін маған сообщение келді. Мінекей. Пенсия пособие 42.500 деген түсті. 3 күн. Иә, бірақ ол рас екен, 3 күннің ішінде түседі. Өте қуаныштымыз, рахмет. Ал көрші Ресей Федерациясында төтенше жағдай кезінде жұмысы тоқтатылғандар 19.500 рубль, яғни 113.100 теңге алады. Алайда Ресейде де өтемақы алу мәселесінде бір қатар қиындықтар туындаған. Ресейліктер аталмыш ақшаның кімге және қалай берілетінін нақты біле алмай әлек. Оған қоса 3 жасқа дейінгі баласы бар отбасыларға қосымша 5.000 рубль, яғни 29.000 теңгеден беріледі. Халық аталмыш көмекті сәуір, мамыр, маусым айларында алады. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне мамырда табысталатын төлемақы енді сәуірде беріледі. Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына орай 50 мыңнан 75 мың рубльге дейін көмек тағайындалған. Америка Құрама Штаттарында жұмысынан айырылған азаматтар мен ірі және кіші бизнес өкілдерін қолдауға мемлекеттен бақандай 2 миллион доллар бөлінген. Халыққа осындай сомада әлеуметтік көмек беруді Дональд Трамп ұсынған. Карантин кезінде жұмыстан шығып қалғандарға 1200-ден 2400 долларға дейін қаржылай көмек беріледі. Америка үкіметі отбасындағы әр балаға қосымша тағы да 500 доллар төлемекші. Ал елімізде қаржылай көмек алуға ай сайын мыңдаған азамат өтініш білдіреді. Атап өту керек, әлеуметтік төлем 3 миллион адамға ғана беріледі. Құрметті көрермен, біз эфирімізді жалғастырамыз. Дәл қазіргі уақытқа
дейін біздің азаматтар саны, әлеуметтік көмекке қол жеткізген азаматтар саны 500 мыңға жетті. А жалпылай алатын болсақ, азаматтар саны 3 миллионға дейін жетеді екен. 3 миллион азамат жақын арада осы әлеуметтік көмекке қол жеткізе алады. Тамаша, барлықтарыңызға алуға тілектеспін. Ал өтініш білдіріп үлгермеген адамдарға мен ескерте кетейін. Егов.kz, 42500 еңбек.kz және Telegram-дағы help 42500 bot деген каналдарға кіріп, өтініш білдірсеңіздер болады. Yeah, жақын арада сол әлеуметтік көмекке қол жеткізушілеріңізге біз шын жүректен тілектеспіз. Ал Перизат, біз эфирімізді, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Енді карантин деп жатырмыз. Осы карантин кезінде, Перизат, сен қандай киноларды көрдің? Айта қойшы соны. Негізі көп кинолар көрген жоқпын, өйткені мен асханамен, жаңа балалардың несімен онша үлгермей жүрмін. Бірақ көрген фильмдерде жоқ емес. «Заражение» деген киноны көрдім, «Капернаум» деген киноны көрдім, сосын орыс ресейдің мелодрамаларын бір-екеуін көрдім. Өзің ше? Мен жақында «Падение Лондона» деген кинотуындыны көрдім, және Уилл Смитпен түсірілген «Фокус» деген керемет кино. Барлықтарыңызға кеңес беремін, көріңіздер. Сонымен қатар жақында мен «Титаник» киносын қайтадан көріп шықтым. «Титаник» есімде ма? Әрине есімде. Білесің бе, осы 2022 жылы сол Титаник кемесінің көшірмесі бүкіл әлемді шарлауға аттана деген. Айтпақшы, дәл осы күні 14 сәуірден 15 сәуірге қараған түні Титаник кемесі мұзтауға соғылған екен осы күніге. Әлемде 1912 жылы. 1912 жылы, да, 14-нен 15-не қараған түнде Титаник мұзтауға соғылды. Енді бұл кинотуындыны барлығымыз білеміз, ал дәл қазір біздің тағы да керемет бейнематериалымызға кезек берейік. Дәл осы Титаник кемесі туралы, тарихы туралы Перизат деген тілшіміз осы бейнематериалды ұсынбақшы. Ендеше көрейік бірге. 1997 жылы жарыққа шыққан «Титаник» фильмі көрерменді ерекше әсерге бөлейтіні рас. Жүректі елжіреткен оқиға тарихтағы ең үлкен трагедияға негізделген. 1909 жылы White Star Line компаниясының тапсырмасымен салынған кеменің құрылысы 3 жылға созылғаны белгілі. Оған 7 миллион 500 мың доллардан аса қаржы жұмсалған. Белфастта тұрғызылған Олимпик лайнер класына жататын Титаник сол кездегі ең үлкен кеме еді. 1912 жылы алғашқы сапарына аттанған кеме 14 сәуірде мұзтауға соғылып, салдарынан 1500 адам көз жұмды. Режиссер Джеймс Кэмерон «Титаник» фильмі арқылы әлемге танылды. Туынды 11 номинация бойынша «Оскар» сыйлығын алды. Сондай-ақ «Титаник» 20-шы ғасырдың үздік фильмі атанды. Джеймс Кэмерон түсірілімге кіріспес бұрын «Титаник» туралы тарихи деректерді зерттеген. Ол үшін Атлант мұхитына экспедицияға шығып, өмірін тәуекелге тіккен. Кемені көзімен көру үшін суға сүңгіп, су астында түсіруге мүмкіндік беретін арнайы бейне камера жасатқан. Кейін Кэмерон ирландық кеме құрастыру зауытымен келісім шарт отырып, 7 миллион 500 мың долларға «Титаниктің» көшірмесін салдырған. Сондай-ақ 160 мың шаршы метр бассейн салып, оған 19 миллион литр су құйылған. Біз кеменің тек оң жақ шетін тұрғыздық. Ал түсірілім барысында кеменің сол жағын көрсету керек болған кезде арнайы әдісті қолдандым. Яғни «Титаниктің» оң жағын бейнеге жазып, кейін монтаж арқылы өңдедім. Жұмыс барысында миды іске қосу керек. Фильмге актерлер де жіті таңдалған. Джек Доусонды сомдауға Кристиан Бейл, Том Круз, тіпті «Один дома» фильмдегі Макалей Калкин де қарастырылған. Бірақ режиссердің таңдауы Леонардо Ди Каприоға түсті. Ал Роузды сомдауға бірден Кейт Уинслет таңдалды. Мен басты рөлді Кейт Уинслет ойнайтынын білгенде, режиссерге ол қызбен кездескім келетінін айттым. Олар неге деп сұрағанда, түсірілім сәтті өту үшін оның қозғалысы мен даусын бақылауым керек дедім. Себебі ол мен емес, мен оны сомдадым ғой.
«Титаникті» түсіру үшін кинокомпания шығынға батты. Айналасы 200 миллион доллар жұмсалған. Осын шама шығыннан соң басшылық тарапынан Джеймсті жұмыстан шығару туралы ұсыныс айтылды. Бірақ сөзінен қайтпаған режиссер дегеніне жетті. Шығынын 10 есе артық қайтарып, прокатта фильм 2 миллиард доллар жинады. «Титаник» бір жылға жуық уақыт теледидардан көрсетіліп, 150-ге тарта сыйлыққа ие болды. Айтпақша, жақында «Титаник» кемесі қайта саяхатқа шығады. 2012 жылы австралиялық бизнесмен Клайв Палмер аңызға айналған кемені қайта салдыруды көздеді. Сол себепті ол Blue Star Line компаниясын құрды. Байқасаңыз, бұл тарихтағы White Star Line компаниясына сілтеме. Бизнесмен арманына жету үшін 500 миллион доллар жұмсаған. Кеме құрылысы мен интерьерінің нақ көшірмесі жасалуда. Әрине, бұл жолы құтқарушы қайықтар саны мен қауіпсіздік жағдайы жаңа технологияларға сай жасақталады. Кеменің құрылысы 8 жылға созылды. «Титаник 2-нің» алғашқы сапары 2022 жылға жоспарланған. Кеме Дубайдан бастау алып, Нью-Йоркке дейін барады. Барлығы ойдағыдай жүзеге асса, «Титаник» кемесі дүние жүзілік саяхат жасайды. Құрметті көрермен, мінекей біз Перизат екеміз қашықтан сіздермен бірге байланысқа тікелей эфирге шығып отырмыз. Ал біздің тілшілеріміз болса, қашықтан сіздерге бейнематериалдар, қызықты сюжеттер дайындап жүр. Иә, бізде сіздерге үйде отырыңыздар дейміз. Бұның бәрі біздің денсаулығымыз үшін. Сондықтан да гигиенаны сақтап, үйден шықпай, жасамай жүрген, істей алмай жүрген тірліктеріңізді осы карантин уақытында жасап істеп алыңыздар деп кеңес берер едім. Иә, дұрыс айтасың, Перизат. Ең бастысы осы карантин кезінде аянбай еңбек етіп жүрген ақ халатты абзал жандарға барлығымыздың атымыздан мен алғыс айтқым келеді. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Енді барлығымыз осы індетті бірге жеңеміз, барлығымызда біргеміз. Жақын арада әрқайсымыз өзіміздің жақындарымызбен, бауырларымызбен тезірек жолығуымызға біз тілектеспіз. Иә, сонымен қатар мұқтаж адамдарға көмектесіп жүрген волонтерлерге де алғысымды айтамын. Осы бүкіл таңғы студия ұжымының атынан сіздерге үлкен-үлкен рахмет. Бас тірліктерін бәрін қойып-қойып, осындай карантин уақытында жаңағы есіктерінің алдына дейін барып, азық-түліктерін тасып жүрген волонтерлерге енді кәдімгідей алғыс айту керек. Иә, дұрыс айтасың, Перизат. Естеріңізге тағы да бір сала кетейік. Осы жылы жалпы волонтерлар жылы. Сол себепті волонтерларға да алғысымыз шексіз. Аман болыңыздар, жұмысыңыздың еңбегін көре беріңіздер. Иә, сонымен қатар, Бауыржан, ұмытпайық, осы жыл Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы. Осы мерейтойды бүкіл халық болып, Құдай бұйыртса, тойлаймыз. Ал енді біздің тілшілеріміз осы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арнап әдемі бір бейнематериал дайындаған екен. Қанеке, бірге тамашалайық. Иә, содан кейін міндетті түрде сіздермен қауышамыз. Алыстамаңыздар. Абай өлеңдерін мәнерлеп оқу эстафетасы халық арасында қолдау тауып, қанатын кеңге жайды. Ұлы ақынның жырларын баладан президентке дейін оқып, челленджге қатысқаны көптің есінде. Басталған эстафетаны тіпті Германия, Мексика сынды шет ел азаматтары да жалғастырған. Вам цветы, привет, свой дают. Но спугнет гроза, сад примят, и они летят назад. Людям всем дана, всем подряд. В чередах удачи и утрат. Ақынның өлеңін қара сөздерін оқып, бейне жазба жариялағандар көп ақ. Олардың ішінде шет елдік жазушылар, мектеп оқушылары мен қарапайым халық та бар. Ал мына өрендер ұлы ойшылдың өлеңдерін татар тілінде оқыды. Шаманчифы достымдайым, яқынымда, шыңа күз ешлерім әлендәлер жырға. Кірдім кірленмеген күнгіл яқтысында, мұңа қадыр күрелмеген қажап дүния. Адамзаттың алыбы Хакім Абайдың құрметіне орай, төрткіл дүниенің бір қатар елінде ескерткіш ашылып, көше атауларына есімі берілді. Айталық Әзірбайжан астанасы Бакуде Абайдың атындағы көше бар. Себебі әзірбайжандықтар Абайдың шығармашылығын сүйіп оқиды. Душанбеде де Абай Құнанбаевтың атына көше берілген. Тәжікстанның астанасында бұл көше 1963 жылы пайда болды.
Үндістанның бас шаһарында да қаламгердің есімін кездестіруге болады. Делидегі көше Абай марш деп аталады. Марш үнді тілінде жол дегенді білдіреді. Ал 1998 жылы дәл мұндай көше Каирде пайда болған. Берлинде Абай есімі аталған соқпақ 2000 жылы ашылған. Абай көшесі Ташкент, Бішкек, Түркменстанда да бар. Ақынның 175 жылдығын тойлау науқаны елімізде жалғасады. Айтулы датаға орай, ел-елде ескерткіштер ашылып, Хакім Абайдың даналығы кеңінен насихатталуда. Жақында Алматыда гранитпен қаланып, қоладан құйылған Абай мүсіні бой көтерді. Алталашты әлемге танытқан ақынның Венгрияда ескерткіші бар. Мұндай ескерткіш бюст 2014 жылы Будапештте орнатылған. Қазақ әдебиетінің темірқазығының тағы бір ескерткіші Өзбекстанның бас шаһары Ташкентте де бар. Сондай-ақ Мәскеудегі Абай ескерткіші Қазақстан елшілігінің дәл іргесінде тұр. Игі істен француздар да қалыс қалмады. 2016 жылы Абайдың бюсті Рен қаласында бой көтерсе, 2014 жылы Абай мүсіні Бейжінде де пайда болды. Жыл соңына дейін данышпан ақынның еңбегін дәріптеу мақсатында жалпы саны 500-ге жуық игі шара өтеді. Мерекелік концерттер, ақын шығармаларын шет тілге аудару, ғылыми практикалық конференциялар сынды шаралар баба мұрасын қастерлеуге бағытталды. Ал қымбатты көрермендер, таңғы студио бағдарламасы әрі қарай жалғасын табады. Біз мінекей үйіміздің бір бұрышын осындай студия жасап алып, сіздермен байланысқа шығып отырмыз. Мысалы, мынау ойлап қалмаңыздар, мен пляжда отыр деп. Бұл осындай абой. Бұл жаңа демалатын менің бөлмем. Осындай мінекей орындығы бар. Мынау пляжда отыр деп ойлап қалмаңыздар. Бауыржан, сен қай бөлмеде отырсың? Мен өзім мына залда отырмын. Өйткені үйде әлі оянбаған жандарымыз бар. Ешкімді оятпай қояйын деп, мінекей өзім бір офисімді жасап алып, сіздермен, сенімен қауышып отырмын. Таңғы асын шығып отқан көрермендерге астарыңыз дәмді болсын деймін. Бәрекелді, астарыңыз дәмді болсын, таңдарыңыз жақсылыққа толы болсын. Перизат, жалпы осы сен таңғы асқа қандай тағам жегенді және қандай сусын ішкенді ұнатасың? Айта қойшы. Мен жұмыртқаны қуырып жіберіп, кофе ішкенді жақсы көремін. Кофе? Сен кофенің зиян екенін білесің ғой, а? Білем, бірақ энергетикалық сусынға қарағанда енді зияны қатты көп емес деп ойлаймын. Енді бұның да рас, негізі энергетикалық сусындар ағзаны улайтынын барлығымыз білеміз. Онымен қатар мына жүректің қан тамырларын өрістеді екен. Иә, бірақ бұл тұжырымды жоққа шығаратын да адамдар да бар, Бауыржан. Сондықтан да анық қанығын білу үшін бейне материалға кезек берейік, сол жерден білеміз. Бәрекелді, ендеше барлығымыз бейне материал тамашылаймыз, содан кейін міндетті түрде қайтадан сіздермен қауышамыз. Сергітеді, энергия сыйлайды, күш қуат береді. Жарнамаларда дәл осылай айтады. Дәргерлер бұл сусын зиянды деп дабыл қағуда. Энергетиктер зиянды ма, әлде пайдалы ма? Сараптап көрдік. Бәрін ретімен түсіндірейік. Энергетик сусынның құрамында не бар? Кофеин – ғажайып сусынның ең маңызды компоненті. Ол мидың жұмысын сергітіп қана қоймай, жүректің төзімділігін арттырады. Карнитин – бұлшықеттің шаршаңқылығын басады. Таурин – кей деректерге сүйенсек, жүрек жұмысын жақсартады, алайда бұл пікірмен келіспейтіндер көп. Матеин – мате шайының қою түрі, аштықты жояды. Женьшень және гуарана – сергітетін әсері бар. Б тобының дәрумендері ми мен жүйке жүйесінің жұмысына оңтайлы әсер етеді. Аз мөлшерде энергетикалық сусындар зиянсыз, бір ұрттасақ көңіл күйіміз көтеріліп, жұмыс істеуге деген ынтамыз артады. Орталық нерв жүйесіне жақсы әсер етеді. Энергетикалық сусын 3-4 сағатқа сергектік сыйлайды, ал кофе ағзаны 1-2 сағатқа оятады. Ғажайып сусынды қауырт жұмыс күнінде шетініміз де содан болар. Таңғы студияның редакциясына да аталмыш сусын көмекші болатыны жасырын емес. Орта есеппен әр редактор күніне 2 бөтелке энергетик ішеді. Көп мөлшерде ішсек, сусын нерв жүйемізді шаршатады. Ұйқысыздық, ашушаңдық пайда болып, жүрек қан тамыр жүйесі зақымдалады. Тахикардия, жүрек аурулары пайда болуы мүмкін. Бір түрлі шарасыздық та болады.
Қуаттандырғыш сусын өндірушілер күніне 2 бөтелкеден артық ішуге болмайды дейді. Тіпті тауар сыртында да солай жазылған. Дәл осы 2 бөтелкеде кофеиннің бір күндік дозасы болады. Алайда дәрігердің айтуынша, бұл 5 шынаяқ кофеден де қауіпті. Айта кетейік, нормаға сәйкес күніне 3 шынаяқ қара кофе ішсеңіз жетіп жатыр. Я бы не рекомендовала. Күнде ішуге кеңес бермес едім әрине, бірақ айына бір энергетикалық сусын ішсеңіз қауіпті емес. Я думаю, это можно. Сонымен қауіпті ме жоқ па? Бұл жерде фастфуд сияқты. Егер аз мөлшерде әрі сирек ішсек, энергетикалық сусын денсаулыққа зиянын тигізбейді. Алайда жасанды сергектік ұзаққа созылмайды. Сондықтан біздің редакция энергетикалық сусын ішкенше уақытылы ұйықтауға кеңес береді. Энергетикалық сусын демекші біздің тілшілерімізде осы энергетикалық сусынға құмар, бірақ нормадан асырып ішпесе болғаны деп кейде менде айтып қоямын оларға. Менің ойымша тілшілерде үйде өздері отырып тағамдарын да сусындарын да өздері әзірлеп ішетін сияқты. Енді уақыт көп қой. Пайдалы тағамдарды өздері қолдан жасап жатыр. Оған мен де сенемін, сөйтіп пайдалы тамақ ішіп жатқандарына. Сонымен қатар карантиннің бір пайдасы, мына Алматының ауа райы тазарып қалған сияқты. Адамдардан да кішкене демалып қалған сияқты. Кішкене бір тазалық орнаған сияқты. Сен дұрыс айтасың. Дұрыс айтасың. Мен толықтай келісемін. Енді бұл карантиннің ең басты пайдалы мүмкін жаңағы шет жағы шығар. Өйткені пайдалы нәрселер одан сайын көбейіп келе жатыр. Ал ең пайдалысы бұл Алматының ауа райы тазарды. Сонымен қатар соңғы уақытта осы балконда тұрып ән шырқайтын жандардың да сандары көбейіп келе жатыр. Демек біздің елімізде таланттар өте көп. Челлендж демекші, бауыржан, егер сияған бір челленджді баста десе, сен қандай тақырыпты бастар едің? Менің ойымша мен мүмкін спорт жасау челленджін ұйымдастыратын бе едім деп ойлаймын. Жаттығу жасау. Әлде кеш емес, бастасаң болады. Ал мен келін стайл деген челленджді бастағым келіп жүр. Яғни кім бірінші ыдыс аяқты жуып тастайды, қалай тез жуу керек, не болмаса баланы қалай тез ұйықтату керек, баланы қалай онлайн сабақты тез әрі ұтымды ұрыссыз керіссіз оқыту керек деген сияқты челленджді бастағым келіп жүр. Менің ойымша өте қызықты челлендж, неге бастамасқа? Ал осы уақытқа дейін танымал болып үлгерген челлендждердің топтамасын біздің тілшілеріміз дайындапты. Соны қазір барлығымыз бірге тамашалай. Қандай челлендждер танымал болып үлгерді? Бәріңіз бірге тамашалай. Карантин кезінде үйде жатқан халықтың шығармашылық шабыты оянғандай. Әлеуметтік желіде күн сайын бұрын соңды болмаған жаңа челлендждер қаптап кетті. Әсіресе челлендж түсіруден алдынан жан салмайтын әнші қауым бұл жолда ерледі. Індеттен сақтанудың басты қағидасы қолды жуып, жеке гигиенаны ұстану. Осы шартты негізге алып, ресейлік жұлдыздар челлендж ұйымдастырған. Танымал рэпер Тимати келесіге бер деп сабын құтысын өзге әншілерге табыстайды. Бұл бастаманы жұлдыздар қолдай кетті. Олардың арасында қазақстандық әнші Назима да бар. Қолды жиі жууды насихаттаған идеяны көршілес елдер де жалғастырып кетті. Видеоға өзгеріс енгізіп, сабын емес, жеміс жидектер, тіпті гантель жолдағандар да бар. Әлеуметтік желіде жиі отыратын қолданушылар бұл челленджді жақсы білет. Сәнді киім үлгісін жасап шығу үшін дүкен аралаудың қажеті жоқ. Бар болғаны жастық, не жамылатын көрпе жеткілікті. Жеке дизайныңызға сай көрпені денеңізге ораңыз. Содан кейін беліңізді белдікпен буыңыз. Биылғы трендке сай әдемі киім пайда болады.
But life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight with a sack to light. Ал бұл челлендж бейнелеу өнерін жақсы көретін жандарға арналған. Белгілі сурет туындыларын үйдегі бар дүниемен қайталап шығу үрдісі Америка азаматтарының арасында кең етек жаюда. Мына қос ғашықтың суретіне назар аударыңыз. Бұл да қазіргі трендке сай дайындалған туынды. Бойжеткен қолына медициналық қолғап, ал бетіне маска таққан екен. Бір айдан бері үйде жатқан отандастарымыз да уақытты босқа өткізбейді. Пайдалы ақпарат пен күлкілі видеолар әлеуметтік желіде желдей есіп жүр. Мақсат айқын – халықтың еңсесін түсірмей көңілін көтеру. Әлемде кеңінен таралған балконда ән салу челленджін қазақстандықтар да қолдады. Бірі қолына домбыра алып халық әндерін шырқаса, енді бірі гитараның сүйемелдеуімен дискотека ұйымдастырған. Егер сіз де көңілді челлендждерді қолдағыңыз келсе, видеоға түсіріп, Таңғы студия бағдарламасының Instagram парақшасына жолдаңыз. Біз міндетті түрде жариялаймыз. Таңғы студия карантинде бағдарламасының алғашқы бөлімі осымен өз мәресіне жетті. Я бағдарламаны әрі қарай біздің әріптестеріміз Гүлнар Досматова және Данияр Батырбаев жүргізетін болады. Сондықтан да біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Я әр күн сайын таңғы сағат 8-ден бастап 10-ға дейін Алматы арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермен. Я карантинді бірге қызықты өткізейік және әрі пайдалы, әрі ұмытылмастай өткізуге тырысайық. Біз сіздерге ол үшін көмектесеміз. Ең бастысы карантин кезінде гигиеналық шараларды ұстануды ұмытпаңыздар. Аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Келесі көріскенше сау болайық. Қол жууды ұмытпаймыз. Тазалықты сақтаймыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.